Сәлем баршаңызға, арнамды көргеніме қуаныштымын. Бүгін сіздермен дәл осындай өте керемет, дәмді, тойымды тіскебастардың жасалу рецептісімен бөлісетін боламын. Бұл яғни багеттегі сарымсақтар немесе чесночный хлеб деп аталады. Ендеше рецептімізді бастайық. Ең алдымен бізге дәл видеодағыдай орташалықтағы сарымсақтар қажет болады. Егер сіздерде үлкен түрі болса, бір ғана данасы жеткілікті. Содан соң протеинімізге фольгамызды орналастырып, үстінен кесіп алған сарымсақтарымызды орналастырып болғаннан соң зәйтүн майын немесе мен секілді өсімдік майын пайдалансаңыздар болады. Дәміне қарай аздап тұзын саламыз. Содан соң кез келген дәмдеуіш түрін қоса берсеңіздер болады. Мен паприканы пайдаланатын боламын. Қызып тұрған пешімізде жақсылап орап алып 45 минут шамасында пісіретін боламыз. Біздің сарымсағымыз піскенше біз нанымызды әзірлеп қоямыз. Менде дүкеннің арнайы дайын багеті. Осылай нанымызды қатты қалың да қатты жұқа да емес, орташалықта кесіп дайындап алатын боламыз. Нандарымыз дайын, енді начинкасын дайындайтын боламыз. Бізге сары май қажет болады. Содан соң дүкеннің арнайы кептірілген укробын қосамын. Егер сіздерде балғын түрі болса, сол түрін майдалап турап қоссаңыздар да болады. Мінекей біздің сарымсақтарымыз пісіп болды. Енді сыртынан тазартып, тәрелкемізге қосатын боламыз. Өте ыстық, абайлаңыздар. Бұл тіскебасар тіпті сарымсақты ұнатпайтын адамның өзін сүйсіндіретін тіскебасарлардың бірі. Міндетті түрде кішкентай балаларыңызға жасап берсеңіздер болады. Барлығын осылай шетінен алып, салып аламыз. Содан соң барлығын дәл осылай видеодағыдай есіп, әзірлеп дайындап аламыз. Дайын болған начинкамызды енді багетіміздің үстінен жағып, протеинімізге орналастыра береміз. Дәл осы сәтте пешімізді алдын ала 180 градусқа қыздырып қоямыз. Достар, менің арнамда көптеген қолжетімді заттармен жасалынатын тіскебастарлар, пирогтар, тәттілер және де ыстық тағамдар мен салаттардың рецептілері бар. Арнамды жоғалтып алмас үшін міндетті түрде тіркеліп қоюды ұмытпаңыз. Сол кезде сіздер менің алдағы жаңа рецепттерімнің алғашқы көрермені боласыздар. Начинкамызды қатты қалың қылып жақпаймыз. Мінекей пісіп, осылай қызарып болғаннан соң тәрелкемізге салып дастарханға ұсына берсек болады. Астарыңыз дәмді болсын, міндетті түрде жасап көріңіздер. Өте керемет тойымды тіскебасарлардың бірі. Достар, видеоның соңына дейін менімен бірге болғандарыңызға рахмет. Сіздермен болған Ариана. Видео ұнаса лайк басып, комментарий қалдырып, және де арнамда тіркелмеген болсаңыз тіркеліп, қоңырауша белгісін басып кетуді ұмытпаңыз. Келесі кездескенше сау болыңыз.